Елордалық тәртіп сақшылары бүлдіршіндердің жол бойындағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында балабақшаларда түсіндіру жұмыстарын қолға алды. Жаяу жүргіншілерге арналған жол қауіпсіздігі ережелерімен таныстырды. Астанада жыл басынан бері көлік апатынан кәмелет жасқа толмаған 8 бала зардап шеккен. Бүлдіршіндерге жолда өзін қалай ұстау керектігін бала жасынан үйрету керек, дейді полицейлер. Кішкентай кезінен бастап осы қалай өз өмірін қорғау керек екен, жолда жүру ережесін қалай сақтап жүру керек екен. Осының барлығын біз балабақшада кішкентай балалардан бастап жатырмыз. Жол жүру полицияларын шақырып, баланы қызығушылығын артыру мақсатында бана формаларын кигізіп, түрлі сайыстар түрінде оғыздырып, жалпы балабақшаның мектепке даярлық топтарын осындай қызығушылығын арттырып, оның үстіне тәрбие мен білім беріп, осындай айлық жұмыстарды оздырып жатыр.